Парижде жазғы олимпиада ойындарының ашылу салтанатына басты даярлық іс-шарасы кейінге қалды. Негіз ол 24-ші маусымға белгіленген еді. Бірақ Сиена өзеніндегі су деңгейі күрт көтеріліп кеткен. Нөсерден кейін қазір ондағы меже әдеттегі жазғы көрсеткіштерден 5 есе жоғары. Сондықтан іс-шара аясындағы қайықтардың шеруін өткізу мүмкін болмай тұр. Нөсерден кейін Сиенадан шек таяқшалар мен интерактивтардың мөлшерде артып кеткен, десе де ұйымдастырушылар дүбірлі додаға дейін жағдай тұрақталып, бұл судағы жарыстардың өтуіне кесірін тигізбейтінін айтады. Француз билігі олимпиада алдында Сена өзенін тазартуға 1,5 миллиардқа жуық евро жұмсаған екен.